Саламатсыздар ма? Бүгіннен бастап жаңа бөлім, 7-ші бөлім басталады. Fantasy World. Ғажайып әлем деп аударуға болады. Бірінші тақырып 7-ші бөлімнің Places in a Town. Places in a Town. Қаладағы жерлер, мекендер. Қалада баруға болатын жерлер деген ғой. Бірінші тода жаңа сөздер берілген. Оқылуымен танысайық. Жақсы ішінде сөздер берілген. Shopping center. Shopping center. Museum. Museum. Cinema. Cinema. Sports stadium. Sports stadium. Bowling alley. Bowling alley. Market. Market. Sports center. Sports center. Skate park. Skate park. Енді бірінші тода. Match the pictures with the places in the box. Суреттерді жақшаның ішіндегі жаңа өткен сөздермен байланыстырамыз. Яғни, қайсы сурет, қайсы сөз екен табуымыз керек. In the first picture, бірінші суретте. Бұл мұражай болса керек. Museum. The first picture is museum. The second one, екіншісі. Бұл жерде сауда орталығына ұқсайды. Shopping center. Shopping center. Үшінші суретте спорттық шарада көрермендер отыр. Көрермендер жиналатын жер, жанкүйерлер жиналатын жер ол спорт стадионы. Бізде ол sports stadium. Sports stadium. Төртінші суретте көздеріне көзілдір киіп алған. Ол жай көзілдір емес. Андай 3D кино қарайтын көзілдір болса керек. Сондықтан төртіншісі ол не болады? Синема болады. Синема. Бесінші суретте оқушы, яғни бала скейтборд теуіп бара жатыр. Бұл бізде скейтборд теуіпке арналған арнайы жер бар. Оны ағылшынша скейт парк дейді. Скейт парк. Бесінші скейт парк болады. Алтыншысында көп тұрғанымыздай боулинг ойнап жатқан бала. Сондықтан боулинг алей. Боулинг алей. Соңғысында бір сөз қалып тұр бізде. Ол маркет. Енді оның аудармасына келетін болсақ, суретке қарасақ, сатып алушы адамдар далада тұр. Күн түсіп тұр. Көшеде бізде оны базар деп айтады, базар. Базар деп аударылып отырсында, маркет дегенде. Көшедегі дүкен. Ал екінші суретте ол бір ғимараттың ішінде тұр. Оны сауда орталығы деп айтуға болады. Сонда екіде шопинг центр, жетіде маркет деп айтуға болады. Демек сөздерді қайталап жүрсек. Шопинг центр сауда орталығы, музей мұражай, синема кинотеатр, спорт стадион. Спорт стадионы. Bowling alley. Bowling орталығы. Market. Базар. Sports center. Спорт орталығы. Skate park. Скейтборд тебетін саябақ. Парк. Үшінші аттығы да бізде
Copy and complete the table with information about you. Мына кестені дәптерге сызып алыңыз. Я, сызып алыңдар дейді. Және кестені толтырыңыздар дейді. Сұрақтар берілген, соған жауап береміз. Me деген, мен деген. Бірінші өзіміздің жауаптарымызды жазып аламыз. Осы сұрақтарға. Кейін әркім осылай өзі жаттығу жасап болғаннан кейін my partner, менің досым, қасымдағы серігім деген. Сол не жазды екен, дәптеріне өз туралы соны жазамыз. Ол үшін сұрақтарды аударып жүрейік. Бірінші, what's your favorite place in town? Қаладағы сенің сүйікті жерің қайсы дейді. Мысалда жауап берген. Sports center дейді. Осылай барлық сұраққа жауап береміз. Екіншісі, how often do you go there? Қаншалықты жиі барасың? Қаншалықты жиі дегенде бұл жерде жауап берудің түрлері бар. Қалай жауап береміз? Once деп жауап беру болады. Once. Біз білеміз, one деген бір деген. Once деген бір мәрте деген, бір рет деген. Two, екі, twice, екі рет. Арғарай, үш рет деп, three times деп айтамыз. Үш рет деген three times. Time деген уақыт деген, немесе рет деген де мағынасы бар. Рет. Мәрте деп айтамыз, ол бізде мысалы. Сонда төрт рет деген, төрт мәрте деген four times. Енді бізден жиілігін сұрап тұр. Сонда айтуымыз керек. Мысалы, аптасына бір рет. Once a week. Once a week. Немесе айына екі рет. Twice a month. Twice a month. Осы айтқанда, два раза в месяц. Енді жиі баратын болсақ, often емес. Often. Often, жиі. Күнде деп айту үшін, every day. Апта сайын, every week. Ай сайын, every month. Осылай жауап беруге болады. Сонда, сұрақ қалай жауап береміз? Спорт центрге, мысалы, спорт орталығына қаншалықты жиі барасың деп сұрап тұр ғой. How often do you go there? Біз айтамыз, I go there, for example, мысалы, I go there once a week. Аптасына бір рет деп айтуға болады. Келесі, who do you go with? Кіммен барасың? Бұл жерде өткенде отбасы тақырыбын өткен кезде біз отбасы мүшелерін айттық. Егер сол отбасымен бірге баратын болсақ, соны айтуға болады. Мысалы, I go there with my mom. With my dad. With деген бірге деген. Немесе досыммен, with my friend. Класстасыммен, with my classmate. Деген сияқты жауап беруге болады. What do you do there? Ол жерде не істейсің? Мысалдағы спорт орталығын алатын болсақ, ол жерде түрлі үйірмелер болуы мүмкін, үйірмелер. Сол үйірмелер тақырыбын өткен кезде қолдандық. Сол сөздер айтуға болады. Досымыздың осылай жауап берген қараймыз да, не деп жауап берген сұраймыз да, одан кейін кестені толықтыра қоямыз солай. Досымыздың жауабын. Төртінші жаттығуда соны біз диалог ретінде біреуіміз сұрақ қойып, екіншіміз жауап береміз. Енді осы төрт сұраққа толық жауап қалай болады? Соны айтып жіберейін. Сонымен диалогымыз толық болады сол кезде. What's your favorite place in town? My favorite place in town is sports center. How often do you go there? I go there once a week. Who do you go with? I go with my friends. What do you do there? We do